Нұрсұлтан Назарбаевтың ТМД кеңістігіндегі интеграциялық бастамалары кең қолдау тауып, іске асып жатыр. Қазір президенті посткеңестік кеңістіктегі экономикалық байланыстарды бекемдеуде сөзсіз көшбасшы. Бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың сұңғыла саясаткер көреген басшы екенін көрсетеді. Ресейдің мемлекеттік қызмет істері жөніндегі академиясында өткен конференция кезінде ғалымдар осындай пікір білдірді. Мамандар басқосу кезінде кедендік одақ пен бірыңғай экономикалық кеңістіктің сәтті іске асып жатқанына тоқталды. Академик ғалымдардың пікірінше, көп кешікпей қарапайым халық 180 миллиондық алып нарыққа біріккен интеграцияның пайдасын көретін болады. Қазақстан, Ресей және Беларусь арасында құрылған бірыңғай экономикалық кеңістіктің дұрыс шешім болғанын көріп отырмыз. Өйткені біздің мемлекеттерді технологиялық жағынан да әлеуметтік тұрғыда да көптеген мәселелер біріктіріп тұр. Енді үш ел азаматтары осы кеңістік аясында таңдаған жерге барып жұмыс істей алады. Ал бизнес қауымдастықтың әріптестігі сапалы деңгейге көтеріледі. Көп кешікпей оны нақты сезетін боламыз. 1994 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінде Қазақстан президентінің ТМД аумағындағы интеграция туралы айтқан мен өз құлағыммен естігенмін. Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясаткер екеніне қазір көзіміз жетіп отыр. Себебі президент айтқан, кедендік одақта, еуразиялық экономикалық қоғамдастықта сөз жүзінде қалмай, нақты іске асты.